Тәжікстанның мәдениет күндері аясында Шымкентте ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өтіп жатыр. Жергілікті жұртқа жеңілдетілген бағамен жем-шидек пен көгөніс саудаланып, тәжіктердің ұлттық тағамдары ұсынылды. Сондай-ақ өнеркәсіп тауарларының көрмесі ұйымдастырылды. Шарада шеберлердің қолөнер бұйымдары да таныстырылды. Қала орталығында тәжік елінің 500 тоннадан астам ауыл шаруашылығы өнімдері жәрмеңкеге шығарылды. Жемшидек, көкөніс, кептірілген жемістер мен бал өнімдері нарықтағы бағадан 10%-ке арзан сатылып жатыр. Жәрмеңке 2 күнге жоспарланған. Тәжікстаннан келген ярмарка өте керемет, сапасы, бағасы да, дәмі де өте керемет. Қос елдің сауда-экономикалық байланысы жанданып, арадағы алыс-беріс артып келеді. Тауар айналымында экспорт көлемі ұлғайды. Шымкенттік кәсіпкерлер тәжік еліне минералды тыңайтқыштар мен киім-кешек, өсімдік майы, макарон, сабын сияқты түрлі өнімдерді тікелей тасымалдайды. Сауда экономикалық ынтымақтастық екі ел арасындағы қатынасты дамытудың басым бағыттарының бірі. Бүгінде Тәжікстан қаламыздың сенімді сауда серіктесіне айналды. Сауда айналым соңғы 5 жылда 12 миллион доллардан 37 миллион долларға дейін 3 есеге өсті. Қазақстан тәжік елінің негізгі сауда серіктестерінің бірі. Бізге жеміс-жидек, көкөністен басқа алюминий өнімдерін жеткізеді. Тараптар мәдениет күндері аясында екі жақты келісімнің нығайып, сауда-саттықтың арта түсетініне сенімді. Қос елдің екі жақты қарым-қатынасы жаңа деңгейге көтерілді. Қазақстанмен достық байланыс нығайып, стратегиялық сенімді серіктесімізге айналды. Біз мұны жоғары бағалаймыз. Ертең Тәжікстаннан келген делегация шаһардың көрікті жерлерін аралап, орталық кітапханаға барады. Мәдениет министрі бірлескен жаңа жобаларды іске асырып, ынтымақтастықты одан әрі арттыруға ниетті екенін жеткізді. Ал кешке атаулы күннің қорытынды концерті өтеді. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Хабар 24, Шымкент.